Ашы, майлы, әрі тұзды тағамдар қысым төмендегенде көмектеседі. Қан қысымының төмендеуімен сипатталатын гипотония дерті кезінде аз мөлшерде, бірақ жиі тамақтану қажет. Әрі ең негізгі өнім тұз. Тұзды тағамнан адам шүлдеп, жиі су ішкеннен қан көлемі артып, қысымы көтеріледі. Тұздалған қияр, қырыққабат, балық секілді тағамдарды мөлшерімен тұтыну қан қысымын қалыпта ұстауға көмектеседі. Түрлі дәмдеуіштер қан тамырларын тарылтып, қысымды жоғарылатады. Тамақ дайындау барысында пиязды да жиі пайдаланғаныңыз абзал. Тәттіге құмар болсаңыз, алаңдамаңыз. Қан құрамындағы қант мөлшері де төмендейтіндіктен оның көмегі бар. Әлбетте мөлшерімен тұтынсаңыз. Алайда пайдалы тәттілерді тұтынуға асығыңыз. Мәселен, бал, кептірілген жемістер, жаңғақ түрлері де қан қысымын реттейді. Сондай-ақ сергітетін сусындар мен қою шайдың де үстеліңізден табылғаны жөн. Көкөністер мен сүт өнімдері қан қысымы төмен науқастар мәзірінің негізі. Ағыннан жасалған өнімдер мен картоп секілді крахмалы көп азық түрлері де қысымды арттырады. Құрамында темір мөлшері жоғары бауыр, қарағымық пен анардан бас тартпағаныңыз жөн. Бастысы, тұтынатын өнімдердің мөлшерін қадағаласаңыз, кез келген дерттің алдын алуға болады.